Қарағанды облысында бүтіндей бір ауыл тұрғындары қар құрсауынан шыға алмай отыр. Көктемді үреймен күткен халық тасқын судың астында қаламыз ба дейді. Қыс басталғалы аршылмаған жолдардың кесірінен малдарында қауіпсіз жерге көшіре алмай отырғандарын айтып, арнамыз арқылы көмек сұрайды. Осы шыға алмаймыз, осы қыстың күні осындай қардан. Бұл бейне жазбан Ақтоғай ауданынан 45 шақырым жердегі Қаратал ауылының халқы жіберді. Арнамыздан көмек сұрамасқа шарамыз қалмады дейді. Қыс бойы жиналған қар ерісе, әпсәтте келуі мүмкін тасқын суға әлден дайындалып жатқан халық, малдарын қауіпсіз жерге де көшіре алмай жүрміз деп зар илейді. Өйткені былтырғыдан 3 есе көп түскен қарды тазалайтын техника елді мекенде бір айдан бері қарасын көрсетпеген көрінеді. Міне, нау сиырларымыз амалсыздан осы жерге қамап қойдық. Міне, көрдіңіздер ма? Астарының бәрі су боп кетті. Қараталдықтар қардың биіктігі 2 метрге дейін жеткенін айтады. Тау болып үйілген үйінді қардан көліктер түгілі адамдардың өзі әрең жүреді екен. Халық шенділердің шамадан түскен қардан таулы аймақтарда қар көшкінінің жүру қаупі бар деп қана ескертетінін айтады. Бірақ әне-міне басталуы мүмкін тасқынды болдырмауға дайындалып жатқан жан жоқ дейді. Жұртта биыл баспанамен дүниені қойып, адамдар су астында қала ма деген қорқыныш бар. Ол кезде біраз техниканы нетіп әтіп өз күшімізбен қалдық ол кезде де. Енді бұйыл Васиқары ерекше биік болып тұр ғой. Ал әкімдіктегілер коммуналдық қызметкерлердің көзілмей тәулік бойы жұмыс істеп жатқанын айтады. Тек қолда бар техниканың шамасы биылғы қарға жетпейді дейді. Өйткені қыс бойы жаңбырмен араласып жауған қар қазір мұз болып қатып жатқанын айтады. Қар тығыз өте. Қар үлкен биіктікте. Барып күреп қайталып жатыр. Ал биліктегілер қарды тазалайтын техниканың жетіп артылатынын айтады. Қазір аудандағы қалың қар мен әкімшілікке тиесілі техникадан басқа жеке меншік компанияның жүк көліктері де арпалысып жүр. Атқамінерлер су келе қалған жағдайда тұрғындар мен малдарды көшіретін орынды белгілеп қойғандығын айтады. Ал жандарын шүберекке түйген халық шенеуніктердің қарды тасқынға дейін тазартып үлгерсе екен деп тілейді. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро 31 арна, Қарағанды облысынан.